بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Құрметті бауырлар, құрметті жамағат, біз ақида дәрісімізді одан ары қарай жалғастырамыз. Енді негізгі Әхлүссүннет уәл жамағат ақидасы Алла Тағаланы еш нәрсеге ұқсастырмау, Алла Тағалаға дене пішін бермеу керек екенін айтқан болатынбыз. Енді жеке-жеке бізге ақидалары қарсы адамдардың айтып сүйенген дәлелдерін және ол дәлелдерінің орынсыз пайдаланғандығын атап өтейік. Ол бір күнде қиын оны айту. Мысалға, Алла Тағалаға мекен беру мәселесіне қайтып оралатын болсақ, Алла Тағалаға аспанда немесе жоғарыда деген шынайы мағынаны береді деп айттық қой уахабилер. Осының дұрыс емес және бұлар кімдер айтты, қай ғұламалар айтты, қандай кітаптарында келтірілген және орынсыз пайдаланғандығы турасына тоқталамыз. Олардың ақидасын біз сол аяттармен, сол хадистермен қайтарамыз. Сондай ақ қосымша ғұламалардың да бұған айтқан түсініктемесін пайдаланамыз. Әл-джиха фи ақидатил муджассимин. Бұл топты, бұл ақиданы ұстаушыларды біз кім деп айтамыз? Олар бүгінде өздерін сәләфпіз деп жүр. Біз ол сөз қабылдамаймыз. Өйткені сәләфус-салихтың жолын, тура жолмен жүретін, нағыз сәләфус-салихтың жолын ұстанған ол әлхамдулилла біз. Мына сіздермен біз. Төрт мазхабтың қайсы бірімен ұстанған болса, ол сәләфус-салих жолында негізінде. Алайда біз сәләфпіз деп айтпаймыз. Негізінде біз лайығырақпыз оған. Енді оларды муджассимдер деп те атауға болады. Муджассим өйткені Аллаға дене пішін беріп жатыр. Мушаббих деп айтуға болады. Алла Тағаланы ұқсастырып жатыр. Оларды уахабилер деп те айтуға да болады, өйткені Мұхаммед ибн Абдул-Уахабтың соңынан ерушілер. Бұл әркімнің өзінің еркінде қалай айтса. Кітаптарда көбінесе муджассимдер деп келеді. Муджассимдер Алла Тағаланы ұқсастырушы, Алла Тағалаға дене пішін берушілер. Асбата аль-муджассимуна мин аль-хашавия валь-вахабия аль-джихата лиллахи тааля. Хашавия деген тобы да бар. Бұлардың, көрдіңіздер ме, атаулардың өзі сан алуан. Осылар Алла Тағаланың тарапы бар. Яғни бір жағы бар Алланың. Жоғары аспан немесе жоғары жақ деген бар деп айтады бұлар. Уа қалу аннаху фи джихатил улу вал фауқ. Олар дейді Алла Тағаланы жоғарыда деп айтады екен. Үстінде жоғарылық сипатын беріп, материалдық мағынада айтады. Болды. Алла Тағала төбемізде, жоғарыда деген мағынаны айтады. Міне. Енді ан-нусусухум аль-мусбита ад-далла аля-тажсим валь-джиха ва адиллатухум алейха. Енді қандай аяттарды пайдаланған соны растау үшін. Көрдіңіздер ме? Біз бәріміз әлхамдулилла Құранға сенеміз, толық кәміл иман келтіргенбіз. Өкінішке орай бұлар өздерінің ақидасында басқа адамдарды да адастыру үшін не істейді? Құранмен айтады, хадиспен айтады өкінішке орай. Көрдіңіздер ме? Сондықтан білмейтін, әлі толық ақиданы түсінбеген адам Құран ғой деп еріп кетуі мүмкін екен де, сондықтан біз бұны біліп жүруіміз керек. Қала әл-хашауи әл-муджассим. Яғни бұл мына кітабымда өте ауыр айтқанда олар туралы сипаттарын. Усман ибн Саид ад-Дарами деген кісі болған. Фи китабихи
Ан-нақду әлі бәшәріл мәриси. Осы кісінің бір кітабы бар. Ан-нақд әлі бәшәр әлі мәриси деген. Фи сафха бетіне дейін жазған. Ва хуа әлі аршихи фауқа самаватихи. Ва қала ва фи сафхати миа. Қараңыздар, одан да сорақысын айтқан. Сіздер тыңдаңыздар, бұндай сөзді бұрын соңды естідіңіздер ме, естімедіңіздер ме? Осы адам, Усман ибн Саид деген кісі, Ад-Дарами өзінің кітабында айтқан. «Ва ра'сул манара ақрабу илаллахи та'ала мин асфалиха». Мұнараның басы дейді, Алла тағалаға астынан жақын деп айтқан. «Субханаху ва та'ала, жалла жалалуху». Сонда, бұл сөзге қарайтын болсақ, бірінші қабаттағы адамға қарағанда екінші қабатта тұратын кісі жақын болғанда Алла Тағала, Құдай сақтасын. Бесінші қабатта тұратын кісі Алла Тағала жақын болғанда. Тағы бір кісі айтқан, солардың ішінен Уахаби ағымындағы Абдул-Азиз Мұхаммад Ас-Салман, сахиб китабу Әл-Кавашиф Әл-Джалия, ан маани Әл-Васатия. Кітаптың аты бұл. Ашық айқын дәлелдер, мағыналарға берілетін дәлелдер деген кітаптың аты ғой енді аудармасы. Аннаху субханаху фауқа самаватихи аля аршихи. Субханаху ва тааля Алла Тағала жеті қабат аспандардың үстінде және аршысының үстінде. Алийун аля халқихи. Және өзінің жаратылыстарына жоғарыны орналасқан дейді. Тікелей мағынаны беріп тұр да, құрметті бауырлар. Және қандай аяттар мен хадистерді қолданған бұны растау үшін. Бірақ бұлар оған жатпайды. Бұлай деген. Әузу биллахи мина шайтан ражим. Ва хуа ал-қахиру фауқа ибадихи. Ва хуа ал-хакимул хабир. Ол пенделерінің, құлдарының үстінде қаһарлы дейді. Үстінде деген сөз келген бұл жерде, фауқа, үстінде деген. Ол өте дана және қабардар барлық нәрсе. Фауқа ибадихи дегенді пенделерінің үстінде деп айтатты. Міне, осы жерде үстінде деп тұр ғой Алла Тағала. Демек, Алла Тағала жоғарыда орналасқан деп айтады. Дұрыс емес бұл. Басқа да бір аяттарда, «Ваяхафуна раббахум». Мин фауқихим. Төбесіндегі Раббыларынан қорқады деген аятты келтірген. Қаз оның әлгеріде негізгі дұрыс мағынасын оқимыз. Бірақ бұлар бұны өздеріне дәлел етіп, пайдаланып, адамдарды адастырып жүр. Ва хуа аль-алийул кабир. Ол жоғары, ол ұлы, али деген сөз, үлу деген сөзден шығады. Осы аятты пайдаланған. Иннал лазина инда раббика ла йастакбируна ан ибадатихи. Тіптім Алла Тағаланың қасында деген сөзді де айтқан екен де. Иннал лазина инда раббика. Раббыңның жанындағылар құлшылық ғибадат етуден тәкаппарлыққа бармайды дейді. Жанында деген сөзді тікелей мағынасын алып тұр да, көрдіңіздер ме? Бұлар осыған ұқсас аяттарды өздерінің жаңа ақидаларын растау үшін пайдаланып жатыр. Енді біз негізінде оларға дұрыс нәрсені айтамыз. Сәләфус-салих, сахаба табиғиндер, әтбау табиғиндер бұл аяттарды қалай түсінген? Соны оқимыз. Мауқифус-сәләфис-салих минан нусус. Әлләті істәдәлі бейхәл мүджәссимун әлі ісбәтіл жиха лиллахи тааля. Енді осы аяттарды, жаңа оқылған аяттарды сәләфус салих қалай түсінген, және қалай қарастырған, соны оқик. Лақат әмара әссәләфус салих хәдихи нұсус әлі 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 ғарадат фиха бидуни таатилин әлі тәжзимин әлі тәшбих. Сәләфус-салих, ол кім? Сахаба, табиғиндер, әтбау табиғиндер еш уақытта бұл аяттардың үкімін жоймаған, жоққа шығармаған,
еш уақытта ұқсастырмаған, еш уақытта Алла Тағалаға дене пішін бермеген. Мә иманихим би анна Аллаха тааля. Олардың имандылығы қандай еді? Олардың сенімдері қалай еді? Муттасифун би сифатил камал. Ол барлық кемел, толық кемелдік сипатқа атаулардың барлығына ие. Кемелдік атауы Раббымыз Алла Тағалаға тән. Осындай сипаттармен Алла Тағала сипатталған. Бұл сахаба табиғиндер, әтбау табиғиндердің айтқан сөзі және ұстанымдары. Ва муназзахун ан аш-шарик ваш-шабих валь-мисал. Пәк дәріптелінген таза ада неден? Серіктен, серігі болудан, ұқсасы болудан және соған мысалы болудан. Ешқайсысы жоқ. Уақат лаққаса ибну Касирин рахимахуллаху тааля мазхаб ас-салих мазхаб ас-салаф биқаулихи. Ибн Касир үлкен бір муфассирлердің біреуі, құрметті жамағат. Үлкен ғұлама, ол кісінің кітаптары ислам әлемінде кең танымалы. Осы кісі айтады өзінің кітабында: Иннама мазхабу салафи салих фи хаза ал-мақам. Бұл жерде ас-салафу салих не деп айтқан қараңыздар. Имам Малик, Әл-Аузаи. Әл-Аузаи білесіздер, Имам Абу Ханифаның замандасы, Меккеде намаз мәселесінде екеуі пікір таласқан үлкен ғұламалардың бірі. Әс-Саури, табиғиндер бұлар. Әл-Лейс ибн Саад, Әш-Шафиғи, Ахмад ибн Хамбал. Ва ғайруху мин әиммәтіл муслимина қадиман ва хадисан. Міне, бұл үлкен ғұламалардың біреу. Бұның ішіне біз Имам Абу Ханифаны да қосамыз. Ва хуа имраруха кама джаат мин ғайри такифин вала ташбихин вала таатил. Бұл аяттар қалай келген болса, қалай оқып жатқан болса, дәл солай кейпін, түрін, формасын бермей, ұқсастырмай өткізіп оқып жіберу. Алғашқы дәрісімізде осыны айтқан болатынбыз. Міне. Не деген? Мин ғайри такиф. Қандай деп кейіп бермеу. Бір. Уала ташбих. Ұқсастырмау. Уала таатил. Жоққа шығармау. Жоққа шығармауды дұрыс түсініңіздер. Нені біз ол аятты жоққа шығармаймыз? Ұқсастыруды жоққа шығарамыз. Өйткені немесе дене пішінді беруді жоққа шығарамыз. Сәләфу-салих имамдары, жаңа жоғарыда аттары аталып өткен Имам Малик, Имам Шафиғи, Имам Абу Ханифа барлығы имраруха кама джаат. Қалай келсе, солай оқып кетеміз. Әуелі лейса камислихи шей деп аламыз да, одан кейін барып Алла Тағалаға мағынасын тапсырамыз. Мына жерде де дәл осылай. Имраруха кама джаат. Қалай келді солай оқып кету деген нені білдіреді? Яғни, Алла Тағаланы олар ұқсастырмаған. Жоқ, лейса камисли шей, оған еш нәрсе ұқсас емес деп айтып алады да, мағынасы бір Алла білуші деп тапсырды. Көрдіңіздер ма? Ал уахабилердің ұстанған бағыты қалай дедік біз? Олар әуелі, я, ол бар дейді, қол бар, көз бар, хақиқи, дұрыс, шынайы, біз білетін көз, біз білетін қол дейді. Бірақ түрі басқа, түрін бір Алла біледі дейді. Осы жерден олар үлкен қателікке душар болады, үлкен қателікке түседі. Біз бастан бастап, бірінші оқығаннан бастап, оны жоқ, ұқсастыруды жоққа шығарып, мағынасымен қоса Алла Тағалаға тапсыруды айтуымыз керек. Уаззахир әл-мутабадир илі әзхан әл-мушаббихина мәнфиун әніллах فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُشْبِهُهُ شَيْئًا مِنْ خَلْقِهِ. Қараңыздар. ف
фауқа дедік, айында дедік жаңа, фауқа үстінде, Али дедік жоғарыда, мысалы Али де ма сөзі мағынасы. Осындай аяттарды, басқа да аяттарды келген кезде, ойымызға не келеді бірінші? Мысалыға, қол дегенде, көз дегенде, бірден ойымызға, мына көз есімізге түсет, мына біздің қол ойымызға түсет, жоғары деген кезде біз білетін жоғары түсет, үстінде деген, мына үстінде деген, мына материалдық көзімізге түсетін, біз білетін мағыналар түсет. Солай ма, бауырлар? Осы нәрсе мәнфийюн, әниллахи тааля. Мәнфийюн деген сөз қайтарылған, теріске шығарылған, болымсыздыққа ұшыратқан ол нәрсе. Біз оны жоқ деп айтамыз. Мысалға, осындай бір аятты, ұқсас ұғымды аяттарды оқыдық па? Ұқсас ұғымды аяттарды оқыған кезде ойымызға не келеді бірінші? Біз білетін нәрсе, ұқсастырып қоятын мағына келсе, оны бірден біз теріске шығарамыз. Лейса кәмислихи шей, мәнфийюн болды. Мәнфийюн деген болымсыздық теріске шығарылады. Өйткені Алла тағалаға өзінің жаратылыстарынан еш нәрсе ұқсамайды. Құрметті бауырлар. Сұңыз ма? Өйткені лейса кәмислихи шейун ва хуа сәмиул басир. Оған ұқсас еш нәрсе жоқ. Ол естуші әрі көруші. Бәл әл-әмру кәмә қала әл-әйіммәту минхум. Нуайм ибн Хаммад шейхул Бухари. Қараңыздар. Бұл енді өте ауыр сөз. Сіздер дұрыс түсініңіздер де. Бухари, имам Бухаридің шейхі Нуайм ибн Хаммад айтқан екен. Мән шаббаха Аллаха бихалқихи кафар. Уамен жахада ма васафа Аллаху бихи нафсаху фақад кафар. Ва лейса фима васафа Аллаху бихи нафсуху вала расулуху ташбихун. Фаман асбата лиллахи тааля ма варадат бихи ал-айат ас-сариха вал-ахбар ас-сахиха ала л-вадж الذي يليق بجلال الله ونفى عن الله تعالى النقائص فقد سلك سبيل الهدى. Ибн Касирдің кітабында келген. Бұл өте ауыр айтқан сөз. Қараңыздар, кімде кім Алла Тағаланы өзінің жаратылысына ұқсатқан болса дейді, ол күпірлікпен теңестіріп отыр. Көрдіңіз ма? Фақат кафар. Ибн Касир өзінің тафсир Ибн Касирде жазылған бұл сөз. Ол кімнің сөзін келтіріп атыр? Нуайм ибн Хаммад. Ол Бухаридің шейхі. Кімде кім Алла Тағаланы ұқсастырса дейді, өзінің жаратылысына адамға фақат кафар. Көпірлік етеді дейді. Ва мән жахада ма васафа Аллаху бихи нафсаху фақат кафар. Кімде кім Алла өзін сипаттаған сипаттарына күпірлік етсе, жоққа шығарса, онда ол да күпір еткен. Яғни, Алла Тағала естуші емес, субханаху ва тааля. Сөйтіп айтсам, мысалға, күпірлікке кетіп қаламын да. Естуші, ондай сипаты жоқ десем, құдіретті сипаты жоқ десем, мейірімділік сипаты жоқ десем, бір сипатын мен Алла Тағала өзін сипаттаған сипаттарын жоққа шығарсам, онда ол да күпірлік екен да, құрметті бауырлар. Көрдіңіздер ма? Ва лейса фима васафа Аллаху бихи нафсаху ва ла расулуху ташбихун. Алла Тағала және оның елшісі саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағалаға сипатын берген сипаттар болса, есімдері келеді, сипаттары келеді. Ол жерде ешқандай бір ташбих жоқ дейді. Ұқсастыру жоқ. Мысалға, Раббымыз Алла әр түрлі аяттарды келтіреді деді, қой оның ішінде ұқсас ұғымыны барды. Бірақ ол аяттар келгенімен Алла Тағаланы ұқсастыруға болмайды дейді. Алла Тағала өзін сипаттаған болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сипаттаған болса, олардың ешбірінде ұқсастыру жоқ. Фаман асбата лиллахи тааля ма варада бихи ал-аят ас-сариха.
والأخبار الصحيحة қараңыздар, кімде кім растап оны бар деп айтса, аяттарда сахих хадистерде келген барлық нәрсені дұрыс деп растаса дейді, алал ваджх аллази ялиқу би джалалилла, Алланың ұлылығына жарасатындай лайықты қылып оны растайтын болса дейді, ва нафа аниллахи тааля аннақайс, және Алла Тағаладан барлық кемшілікті теріске шығарса, біз теріске шығаруымыз керек, Аллаға кемшілік жарастырмауымыз керек, осылай істесе дейді ол адам, фақат сәләка сәбилал худа, онда ол адам тура жолға бастап сол тура жолмен кеткені дейді. Көрдіңіздер ме? Сонда жинап айтып көрейік. Бірінші, біз Алла Тағаланы ұқсастырмауымыз керек. Егер ұқсастырсақ, ол көпірлік болады, Құдай сақтасын. Алла Тағаланың сипатын жоққа шығармауымыз керек. Алла Тағала өзін сипаттады ма, оның бір сипатын жоққа шығарсақ, ол да көпірлік болады, Алла сақтасын. Алла Тағала субханаху ва тааля және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам аяттарда, хадистерде Алла Тағаланы сипаттаған кезде, бір сипаттарын түсіндірген кезде, аяттарда болсын ол, хадистерде болсын, олардың ешбірінде ұқсастық жасауға болмайды дейді. Ол жерде ұқсастық жоқ дейді. Сондай ақ, кімде кім аяттарда немесе хадистерде келген барлық нәрселерді Алла Тағалаға лайықты етіп растайтын болса, оны бар дейтін болса, онда ол нағыз тура жолға ерген екенде. Көрдіңіздер ма? Бұл жерде біз нені білуіміз керек? Тәшбих пен тәжсимге түсіп кетпеу және оның қауіпті екендігін білуіміз керек, құрметті бауырлар. Бұл аяттарды біз қалай түсінеміз, құрметті бауырлар? Имраруха кама жаат. Қалай келген болса, солай өткізіп жібереміз. Лейса камислихи шей, оған еш нәрсе ұқсас емес. Ва уфауиду амри иля Аллах. Алла Тағалаға мен мағынасын тапсырамын. Болды. Енді тура мағынасы, жаңағы айтылған аяттар. Әл-мәна ас-сахих әл-мунасиб ли джалалихи тааля аллази тадуллу аля алейхи ан-нусус аллати истадалла аль-муджассимун би заваахириха. Жаңа дәрсіміздің басында біз нені оқыдық? Жоғарыда, жанында, үстінде деген сөздерді пайдаланып, олар аяттарды тікелей мағынасын беріп, Алла Тағала жоғарыда аршының үстінде деген нәрселерді не істейді? Дәлелдеді. Оның енді дұрыс мағынасы. Мәна әл-фауқия, үстінде, материалды түрде. Мына кітап, мына кішкентай ғана үстелдің үстінде орналасқан. Фин-нусус аллати истадаллу би заваахириха, инна нусус аль-муштамила аля лафзи фауқ, ка каулихи ва хуа аль-кахиру фауқа ибадихи, ва гайруха иза қара'на ма қаблаха ва ма ба'даха, ва назарна илейха би тама'ун. Қараңыздар. Осыған ұқсас басқа да аяттарды оқитын болсақ дейді. Ва хуа аль-кахиру фауқа ибадихи. Ол өзінің құлдарының үстінде қаһарлы деген аят бар. Үстінде деген сөз келіп тұр да бұл жерде, бауырлар. Осыған ұқсас, басқа да үстінде, жоғарыда деген сөздер келсе дейді, оны мұқият қарасақ дейді. Нара анна жауваха жау тахдидин ва мунасабатуха баяну султатиллахи тааля. Бұл жерде мұқият қарайтын болсақ, одан бұрынғы аяттарды оқиық, одан кейінгі аяттарды оқиық, құрметті бауырлар. Бұл жерде не болады? О жердегі мағына Раббымыз Алла Тағаланың пенделерін қорқытуы, немесе Раббымыз Алла Тағаланың билігі мен патшалығының үстемділігін байқаймыз біз. Ол пенделерінің үстінде қаһарлы деген аятты біз қалай түсінуіміз керек екен? Яғни Раббымыздың тікелей мағына үстімізде емес, патшалығы мен
билігінің шексіз және оның үстемділігі деген түсінуіміз керек. Ва азамати сайтаратихи аля махлуқатихи. Және ол толықтай өзінің жаратылысына ие екендігін түсіндіріп жатыр. Инна калимат аль-арабия джамиуха ла туаббиру ан хазал джау ва тилка аль-мунасаба кама туаббиру анха калимату фаук аллати тазид ас-сайтара қуатан. Жоғары үстемділік үстінде деген нені білдіреді? Ол ұлылықты білдіреді. Осы мағынада өткен дәрістерімізде де осыны айтқан болатынбыз. Көрдіңіздер ме? Кеше осы тағы бір мешіт пен Исамеддин баба мешітінің жамағатымен кездескенде осыны түсіндірген болатынбыз. Былайша, бұл қазақ тілінде де бар нәрсе. Мысалға, мына кітап дейік. Сіздердің біреуіңізден сұраймын. Мына кітап көзіңе түспеді ме деген уақытта нені түсінеміз біз? Тікелей мағынасы мына кітаптың сенің көзіңе түсіп кеткендігі. Екінші бір мағынасы оны көргенің немесе байқағаның. Бұл кітаптың сенің көзіңе түскендігін сұрап тұрған жоқпын. Тікелей мағынасы. Мен нені сұрап тұрмын? Бұл кітапты көрдің бе немесе байқамадың ба? Қай жерде жатыр деген мағына беріп тұр. Көрдіңіздер ме? Астарлы мағынасы немесе ауыспалы мағынасы. Міне мәселенің бәрі осыда да, сен дұрыс мағына айтып жатсаң, сен бидғатшы боласың да бұлардың ақидасы бойынша. Әйтпесе күрделі еш нәрсесі жоқ. Мына кітап сенің көзіңе түспеді ме? Сонда олардың ақидасы бойынша мына кітап сенің көзіңе түсті деп мен қабылдауым керекпін да, тікелей мағынасы. Мына аяттарда да дәл солай. Мына жерде бізге нені айтады? Алла Тағала үстінде жоғарыда деген мағынада келді ме? Олардың барлығы Алланың патшалығының, билігінің, құдіретінің, иелілігінің толықтай үстемділігін білдіреді дейді. Олай айтпасақ біз неге кетіп қаламыз? Ұқсастыруға кетіп қаламыз. Тәшбихқа кетіп қаламыз. Сондықтан біз оны осылай деп түсіндіреміз. Фаякуну мағна лафз фауқ хуна фи хадихи нусус фауқ. Үстінде деген сөз қандай мағыналарды білдіреді екен? Ас-сайтара. Ас-сайтара билік. Ва тасаллут би суратин камилатин ва тамма. Толықтай иелілік білдіреді. Өйткені Раббымыз Алла, Раббул аламин, Малики яумиддин. Баршамыздың Раббымыз, барлық жаратылыстың Раббысы, иесі. Осыны толық осы Раббымыздың патшалығымен билігінің мағынасын береді бұл сөздер. Осылай деп түсінуіміз керек. Уала яджузу хамлу фауқ алал джиха лианна залика яджалу лиллахи тааля худудан ва хайизан ва хаза мухалун фи хаққихи тааля ақлан ва нақлан. Тікелей фауқ үстінде деген мағынаны Алла Тағалаға беруге болмайды. Өйткені ол не береді? Алла Тағаланы шектейді. Әл-худуд. Имам Тахауи не деген? Тахауи ақидасында өткенде оқыдық қой. Тааля Аллаху анил-худуди вал-ғаят. Вал-аркани вал-ағда вал-адават. Раббымыз Алла пәк болды. Жоғары болды барлық нәрседен. Ол мағына берілмейді. Не? Әл-худуд. Шек, шегара. Міне. Уал ғаят, уал аркан деп кетеді арғарай. Уал хайис, бір кеңістік береді Раббымыз Алла. Кеңістік деген ұғым бізге жүреді, Раббымызға жүрмейді. Бұл қалай да болса, нақыл бойынша, яғни Құран, аят хадистермен болсын, ақылмен болсын, Раббымыз Аллаға жараспайды, жарастыра алмаймыз. Мухалун, мүмкін емес. Құрметті бауырлар, мүмкін емес. Мағна нусус әл-муштамила әл-әндия әл-үлу әл-үруж әл-нузул әл-раф әл-лати стаданла бих әл-мүджассимун. Бұл жерде, құрметті бауырлар, басқа да аяттар бар, келеді. Раббымыз Алла Тағаланы жанында, үстінде, түседі, көтеріледі деген аяттардың барлығын
олар не істейді? Келтіріп, жаңағы ақидаларын дұрыстығын растауға тырысады ғой. Солар аяттардың біреуі былай дейді. «Ла тахаф иннака антал а'ла, ва ла тахину, ва ла тахзану, ва антумул а'лауна». Фамана нусус аль-муштамила аляль-улу. Аяттарда жоғарылық деген сөзбен келген аяттар болса, оның мағынасы не екен? Хуа анналь-улу мурадун бихи ат-таъбир анил-қудра валь-қахр валь-интисарул-камил вад-даим. Жоғарылық деген сөз келетін болса, жаңағыдай алиюн кабир деді ғой жаңа аятта. Бұл жерде біз нені біліп, нені түсінеді екеміз, құрметті бауырлар? Раббымыздың толықтай қаһарлығы, оның құдіреті және толықтай үстемді болуын түсінеміз. Жоғарыда деген сөздің мағынасын тікелей емес, екінші мағына. Өйткені «Ла тахаф». Өйткені Муса алейхиссаламға не деп айтты Раббымыз Алла? «Ла тахаф», қорқпа деді. «Иннака антал а'ла», сен ең жоғарыдасың дейді. Сонда тек қана тікелей мағынасын алып осындай аяттарды оқиын болсақ, Муса алейхиссалам да Раббымыз Алла тағаламен бірдей болып тұр да, көрдіңіздер ма? Немесе «Валам якун Муса фауқа сихри фил макан, ва иннама кана фауқахум маънавиян, хайсу қахарахум ва интасара алейхим биизниллахи тааля». Муса алейхиссалам қандай ерекшелігі бар еді сол кездегі қауымға барған кезде? Ол кезде не қатты дамып кеткен еді? Сиқыр. Олармен жеке шықпай ма енді күш сынауға? Сол кезде Муса алейхиссалам қобалжиды, дұрыс па? Құранда оқысаңыздар. Сол кезде Раббымыз Алла осы аятты түсіреді. «Ла тахаф», қорқпа. «Иннака антал а'ла», шынында да сен жоғарысың дейді. Енді қараңыздар, бұл жерде нені білдіреді? Муса алейхиссалам сол сиқырдың үстінде тұрғанын, жоғарыда екенін білдіре ма? Жоқ. Мағынасы олардан күштірек және басым үстемдігін білдіре ма? Екіншісі дұрыс. Үстемдігін. Өйткені Раббымыз Алла тағала оны қолдап тұр, оған жол көрсетіп тұр. Ол пайғамбар алейхиссалам. Тікелей мағынасы ол сиқыр болса, мынау сиқырдың үстінде жоғары, сиқырдан жоғары тұрады дегенді білдіру керек те. Ол мағынада емес. Оған келген кезде үстемділігі және олардан бұның әдісі басым екендігі білініп тұр. Көрдіңіздер ме? Және де мына бір аят бар да: «Уала тахину уала тахзану ва антумул а'лауна». Сендер қатты босамаңдар, төмен түспеңдер. «Уала тахзану», қайғырмаңдар. «Ва антумул а'лауна», сендер жоғарысыңдар дейді. «Әй антумул мунтасируна бил қудра аллати амаддакум Аллаху тааля биха». Сендер жоғарысыңдар деген уақытта мұсылмандарға, мүшриктерге қарсы. Олар бір бас жоғары ма? Жоқ. Күштісіңдер олардан деп тұр ма? Әрине күштісіңдер. Сендердің қуаттарың жетеді оларды жеңуге деген мағынаны білдіреді. Көрдіңіздер ма? «Лианнал муслимина лам якуну фаукал мушрикина маканиян». Өйткені мұсылмандар мүшриктерден мекен жағынан жоғары болған жоқ ол кезде дейді, соғысқан кезде. وَكَذَلِكَ لَا يَجُوزُ تَفْسِيرُ عُلُوُ فِي الْآيَاتِ الَّذِي اسْتَدَلَّ بِهَا الْمُجَسِّمُونَ. Дәл осылай да мүжәссимдер де, яғни Алла тағала дене пішін беретіндер де, мүшәббихтер де ол аяттарды тікелей мағынасын беруге болмайды дейді. Жаңа біз айттық, бұл сөздерді тікелей Алла тағалаға беруге болмайды дедік. Болмайды дедік. Неге? Өйткені ол Алла тағалаға кеңістік береді, Алла тағаланы шектейді дейді. Ол дұрыс емес. «Тааля Аллаху анил худуд» айттық, имам Тахауи айтты оны. Сондай ақ кейбір аяттарға оның мағынасы қарама қайшы. Қандай? Мысалға айтады: «Ва нахну ақрабу илейхи мин хаблил варид». Біз оған күре тамырдан да жақынбыз дейді. Бұны қалай түсінеміз? وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ. Сендер қай жерде болсаңдар да, ол сендермен бірге. Көрдіңіздер ма?
Осындай аяттар бар. Аспанда деп айтатын аяттарды дәлелге келтірді ғой олар. Оған келетін болсақ дейді. Уала яджузу ан юқал. Болмайды. Ла яджуз болмайды. Ан юқал айтылу. Айтуға болмайды. Анналлаха фиссама фақат. Алла Тағала көкте деп айтуға болмайды. Неге? Өткен дәрсімізде бұны айттық қой деймін. Неге? Лианна сама сабъу самават. Фа фи айхиннаху. Өткенде осыны бір жерден естідім, жаңа бір уағыздан көрдім. Сондай-ақ басқа Ерсін ұстаз да осыны айтты. Қателеспесем. Егер фиссама деп айтатын болса, аспанда деп айтатын болса, онда аспан неше қабат? Жеті қабат. Онда заңды сұрақ туындайды. Қайсысында? Біреуін айту керек, нақты, дәлел алып келсін. فَإِنْ قَالُوا فِي السَّمَاءِ مِنَ السُّمُوِ وَهُوَ الْعُلُوُّ كَمَا عَلَاكَ فَهُوَ السَّمَاءُ وَاللَّهُ تَعَالَى فَوْقَ السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ عَلَى عَرْشِهِ قُلْنَا أَوَّلًا بَطَلَ اسْتِدْلَالُهُمْ بِهَذِهِ النُّصُوصِ. Егер дейді, олар әссуму, сама деген сөз, суму, жоғары деген сөзден беріп, жеті қабат аспанның үстінде, аршының үстінде деп айтатын болса, онда ол дәлелге жатпайды дейді. Неге? لِأَنَّهَ تَدُولُ عَلَى أَنَّهُ فِي السَّمَاءِ أَيْ دَاخِلِهَا وَأَنْتُمْ تَقُولُونَ إِنَّهُ فَوْقَهَا عَلَى الْعَرْشِ. Онда өз сөздеріне өздері қайшы. Онда олар, сендер айтасыңдар, فِي السَّمَاء аспанның ішінде деген мағынаны. Аспанның ішінде деп айтып аласыңдар да, жеті қабат аспанның үстінде, аршының үстінде деп айтасыңдар. Көрдіңіздер ма? Еш ұқсастығы, еш қандай бір қисынға сыймайтын нәрселер де. Бұл ақиданың өздігінің күйреп жатқанын біз осыдан байқаймыз да. Енді сонда аршының үстінде ма, аспанда ма? Аспанда болса жетеуінің қайсысында? Онда аршының үстінде емес, аспанның ішінде деп жатсыңдар сендер. Сонда біреуіне тоқтаңдар деген сөз туындайды да бізден, заңды сұрақ туындайды. Олар қалай құлады? Өте жеңілді. Оны біз ақылға салмаймыз дейді. О, астағфырала, ол болмайды ғой. Оны біз ақылға салмаймыз деп, мен де айта аламын ол нәрсені. Ол ең жеңіл жауап та, ол қашып кету. Сол нәрседен сақтану керек. Міне, сондықтан ол нәрсе дұрыс емес. وكذلك نقول لهم ان قولكم ان الله على عرشه يلزم منه ان يكون عرشه اكبر منه. Егер аршының үстінде дейтін болсақ, онда арш Алла Тағаладан үлкен деп айтуымыз керек. Субханалла. Астағфирулла, олай айтуға болмайды. وهذا نقص في حقه. Бұл кемшілік. Міне, Аллаға худуд қояды да, яғни шек қояды. Көрдің ба? Фиссама деді ма? Қайсысында? Онда фиссама үстінде емес, ішінде. Аршы дедің ба, онда аршының көлемінен қаншалықты Аллата. Бұл айтудың өзі ауырды, құрметті бауырлар. Міне сондықтан бұл дұрыс емес. Бұған қайшы келетін, бұл ақидаларына, уахабилердің ақидаларына қайшы келетін аяттар. Міне. Былай дейді Алла Тағала Құранда. Уа хуа Алла, ол Алла дейді. في السماوات وفي الارض. Жеті қабат аспанда да, жерде де деп тұр, көрдіңіздер ме? يعلموا سركم وجهركم. Сендердің құпияларыңды да, жарияларыңды да білуші. Міне, бұл аятта жерде де деп тұр. Сонда бұл аятты не істейміз біз? Онда жерде деп айтамыз. Келесі бір аятта Wallahu wa nahnu aqrabu إليه من حبل الوريد. Біз одан күре тамырдан да жақынбыз деп айтады. Міне. Немесе пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям хадисі: "Ақрабу ма якунул абду мин раббихи ва хуа сажид". Пенденің Раббысына ең жақын болатын кезі ол сәжде еткен кездегісі. Фа аксиру фихи мин ад-дуа. Ол жерде дұғаны көп айтыңдар дейді.
Міне, өткен дәрісімізде деді, сонда біз сәждені жерге қойған кезде, Раббымыз Алла Тағала жерде деп айтамыз. Ахраджаху Муслим, Абу Дауд ва Нисаи. Муслим, Абу Дауд, Нисаи де келген хадистер. Міне, сондықтан құрметті бауырлар, Құранның өзімен біз бұның дұрыс емес екендігін байқаймыз, иншалла. Жеке-жеке тоқталамыз. Міне, фиссамаға тоқталдық бүгін. Яғни, аршының үстінде, үстін жоғары дегеннің дұрыс емес екендігін бүгін сізбен қарастырдық. Мысалға, мына жерде тағы бір Алламен бірге немесе омен бірге деген сөзге байланысты келген кітаптағы бір ғана хадисті айтып өтейін мен сіздерге. Міне. Яқул Әл-Имам Хафиз Ибн Хаджар, Ибн Хаджар Ал-Асқалани. Бұл енді білесіздер. Бухариге хадисіне шарх жасаған кісі. Фи шархихи лил хадис ас-сабиқ. Мына бір хадисті білесіздер ғой, Қудси хадис. Пайғамбарымыз алейхи салату вассалам былай дейді. Алла Тағала айтады дейді: "Иза тақарраба минни шибран тақаррабту илейхи зираан". Кімде кім маған бір қарыс жақындаса, мен екі қарыс жақындаймын дейді. Маған екі қарыс жақындаса, мен бір құлаш жақындаймын. "Иза атани ямши атайтуху харвала". Маған жүріп келсе, мен жүгіріп шығамын дейді Алла Тағала алдан. Хазал хадис мин ахадиси сифат. Бұл хадис сипат хадистер болып аталады. Бұл жердегі тікелей мағынасын біз бере алмаймыз. Бір қарыс маған жақындаса, Алла Тағала маған шынай. Мен жүрсем, Алла Тағала алдынан жүгіріп келеді деп айта алмаймыз біз. Ол жерде нені білдіреді? Ма'наху. Мен тақарраба илайя би таати, тақаррабту илейхи би рахмати ва тауфиқи вал иана. Кімде кім маған итағат етіп, құлшылықпен жақындайтын болса, мен оған мейіріміммен, тауфиқпен және жәрдем беруіммен жақындаймын дейді Алла Тағала. Көрдіңіздер ме? Осы мағынасы. Бұны айтып отқан кісі, құрметті бауырлар, Имам Науави. Енді Ибн Хаджар Ал-Асқалани не дейді? Осы хадисте: "Ва ана маъху иза закарани". Егер ол мені зікір етсе, мен онымен біргемін деген мағына хадисте келеді. Оны қалай түсінген? Би илми. Яғни іліммен мен бір білуші іліммен, тікелей мағынада емес. Ва хуа қаулуху: "Иннани маъакума асмау ва ара". Аят бар. Таха сүресі 46. Мен сендермен біргемін, сен екеулеріңмен бірге, Муса мен Харунға айтады Раббымыз. Мен сен екеулеріңмен біргемін, асмау ва ара. Естіп тұрмын және көріп тұрмын. Нені білдіреді? Вал маъия ал мазкура ахассу мин ал маъия аллати фи қаулихи ма якуну мин наджва. Ай, ин закарани бит танзих ва тақдиси сирран. Закартуху бистауаби ва рахма сирран. Егер мені зікір етсе, мен онымен біргемін деген хадистегі сөзді қалай түсінеміз? Ибн Хаджар айтады. Егер өзінің ішінен құпия түрде пенде мені зікір айтып, маған тәнзих айтса, мені ұлықтаса, мені зікір етсе, мені ұқсастырмаса дейді, мен оны есіме алам. Немен? Сауап берумен, мейірімділігіммен дейді да. Тікелей мағынада емес. Тікелей мағынаны алатын болсақ, құрметті бауырлар, онда Алла Тағала қасымда деген мағынаны білдіреді. Бұл аяттарды біз қалай түсінеміз? Біз құлшылықпен жақындаймыз. Раббымыз Алла бізбен немен жақындайды? Сауап беру және мейірімділігімен. Валлаху тааля аъля ва аълам. Субханаху ва тааля амма йасифун. Ва саламун алал мурсалин ва алхамдулиллахи раббил аламин деп бүгінгі дәрісімізді осы жерден аяқтаймыз, иншалла. Келесі сейсенбіде әрі қарай истива сөзіне жекеше тоқтап өтеміз, иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.